Тікелей эфирде жаңалықтар уақыты, эфирде жаңалықтар. Сіздермен бірге Мақпал Асубайқыз. Елордада соңғы екі аптада төрт адам тілсіз жаудың құрбаны болды. Ал жылыту маусымы басталғалы бері 600 мәрте өрт шығып, салдарынан 20 адам қаза тапқан. Мамандар қайғылы жағдайдың көбі жеке секторларда болады дейді. Ол аздай өрт салдарынан көз жұмғандардың жартысынан көбі мас күйінде болатын көрінеді. Құтқарушылар алдағы жаңа жыл мерекесінде азаматтардың қауіпсіздігіне алаңдаушылық білдіріп отыр. Сондықтан жеке құрам бүгін жер үйлердегі тұрғындарға түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Мамандар шыршаны сәндегенде сапалы шамдар пайдаланып, от жаққанда оны шамадан тыс қыздырмауға кеңес береді. Сондай ақ кемі әр ай сайын пештің мұржасын тазалап отырған жөн деп отыр. Себебі көп жағдайда осындай қарапайым қауіпсіздік шараларының сақталмауы қайғылы жағдайға алып келетін көрінеді. Кейбір үйлерде болады, балаларды қалдырып кетеді жалғыз. Жалғыз балаларды қалдырғанда олар жаңа отпен ойнайды. Сондай себептерде болады, ол да бар, оны айтып кету керек. Сол себептерді біз қазір әрбір үйге, бүгін 8 участікте, Нұрсұлтан қаласында әрбір жер үйге кіріп, соны насихаттау керек. Жаңа жыл жақындаған сайын пиротехникалық заттардың саудасы қыза түскені. Бұл күндері еліміздің көптеген өңірінде отшашуларды заңсыз сатудың жолын кесу мақсатында рейд жүргізіліп жатыр. Мәселен, Павлодарда 7 кәсіпкерге айыппұл салынды. Құтқарушылар халыққа қауіпті заттарды қолданудың салдарын түсіндіруге кірісті. Вы знаете, что пиротехнические предметы торгуются только в специально отведенных местах? У меня небольшие количества, Жень. Я не оптом торгую. Вот как данные пиротехнические изделия подлежат изъятию у вас. Хорошо. Базарда пиротехникалық заттарды заңсыз сатып тұрған әйелге қатысты әкімшілік хаттама толтырылды. Ол енді 69 000 теңге айыппұл төлейді. Облыс аумағында заңсыз пиротехникалық бұйымдарды сату орындарында рейд жұмыстары жүргізілді. Рейд барысында заңсыз сату фактілері орын алды. Және сол бойынша полиция басқармасының қызметкерлері әкімшілік хаттама толтырып, пиротехникалық бұйымды тәркіледі. Жаңа жылға санаулы күндер қалды. Ал мына от шашуларға қарап, Павлодардың кейбір тұрғындары мерекені бастап кеткенін аңғару қиын емес. Арнайы жүргізілген рейд барысында пиротехникалық заттарды заңсыз саудалағандарға әкімшілік жаза қолданылды. От шашуларға қатысты 7 материал толтырылып, пиротехникалық заттар тәркіленді. Ереже бұзған әрбір адамға 25 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынды. Заңсыз сауда иелерінің 70 000 теңге айыппұлдан айтарлықтай шығынға батпасанық, ал сапасы нашар бұйымдар адамдардың өмірі мен денсаулығына қауіп төндіреді. Сондықтан білікті мамандар күмәнді заттарды алудан бас тартуға шақырады. Барлық пиротехникалық заттар қауіпті болып келеді. Оларды қуаттылығына қарай бөлеміз. Оны қолданған кезде қуаттылық қандай жоғары болса, соншалықты сақтық танытқан жөн. Анатолий Малимон отшашуларды лицензиясы бар, мамандандырылған дүкендерден алуға тырысады. Балаларға қуаныш сыйлау керек, бірақ олардың қауіпсіздігі бірінші орында тұруы тиіс, дейді ол. Отшашуларды қолданудың арнайы техникасы бар. Мен алдымен сымдарын тартып шығарамын. Одан кейін электронды тетікті іске қосамын. Пиротехникалық заттарды сатуға арнайы лицензия беріледі. Олардың саны Павлодарда көп емес. Ал кез келген отшашуды сатып алмас бұрын сауда сертификатымен қоса оның нұсқаулықтарымен жіті танысқан абзал. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Жеңіс Темірболат, Хабар 24, Павлодардан. Елде бір тәулікте тағы 753 адамнан коронавирус анықталды. Осылайша жалпы COVID-19-ға шалдыққандардың саны 160 мыңға жуықтады. Ең көбі Алматы қаласында бір тәулікте 110 адамнан, кейін Атырауда 79 және Қостанай облысында 64 науқастан індет анықталған. Ал ең азы Ақтөбе облысында, мұнда бір тәулікте бір адамнан ғана коронавирус белгілері байқалыпты. Өткен тәулікте Қазақстанға шетелден келген 206 жолаушының ПТР анықтамасы болмаған. Олар карантиндік стационарларға жіберіліп тест тапсырды. Бұл туралы санитарлық эпидемиологиялық бақылау комитеті мамандары мәлімдеді. Жалпы алғанда 2285 жолаушының 2079-ында тесттің теріс қорытындысы болған.
Ал ел төңірегіне Австрия, Египет, Түркия, Грузия, Қытай, Ресей, Беларусь Республикасы және Өзбекстаннан 20 халықаралық әуе келген. Францияда коронавирустың жаңа штамын жұқтырған алғашқы адам анықталды. Денсаулық сақтау министрлігі өкілдерінің мәлімдеуінше 19 желтоқсанда Ұлыбританиядан елге келген ауру симптомдары байқалмайтын науқасы карантинге орналастырды. Сондай-ақ медиктер онымен қатынасқан адамдарды тауып оқшауландырмақ. Ұлыбританияда анықталған вирустың жаңа штамы өзгелерден әлдеқайда тез тарайды екен. Коронавирустың жаңа штамы әлдеқайда қауіпті болуы мүмкін. Лондондағы жұқпалы ауруларды математикалық үлгілеу орталығының мамандары осындай қорытындыға келді. Ғалымдардың мәліметінше жаңа штамның өзгелерге жұғу жылдамдығы 56%-ке тез. Оның бұл қасиеті індеттің тез таралуына және ауруханалардағы орын тапшылығына келетін түрі бар. Алайда дәрігерлер жаңа штамды жұқтырғандар арасында өлім көрсеткішінің өсетіні немесе дерт ауыр өтетін туралы дәлел келтірген жоқ. Коронавирустың бұл түрі осы күнге дейін әлемнің 8 елінде анықталды. Австрияда коронавирус індетіне байланысты үшінші рет локдаун тәртібі жарияланды. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша оның мерзімі қаңтардың 24-не дейін жалғасады. Бұл уақыт аралығында тұрғындарға көшеде бейсауат жүруге болмайды. Тек жұмыс орны азық-түлік дүкендері мен дәріханаларға баруға рұқсат. Оның өзінде маска тағып, әлеуметтік арақашықтықты сақтауы тиіс. Бүкіл ел аумағында шаштараздар мен дәмханалар жабылады. Чехия жастары қарттарға қамқорлық көрсетіп жатыр. Жаңа жыл қарсаңында студенттер мен волонтерлер жалғыз басы зейнеткерлерді құттықтап, сый сияпат жасауда. Ізгі шараға кез келген адам үлес қосалады. Қариялардың қауіпсіздігі де баса назарда. Мерам кезінде жалғызбасты қарттарға жылу сыйлап көңілдерін көтеруді Чехия студенттері ұсынды. Бұл ғой оларға 42 айында келді. Сол кезде бір әжей оқудан қайтып бара жатқан жастарды тоқтатып, онымен отырып әңгімелесуді сұраған. Өтінішін орындаған студенттер мерекені бәрі тойлап жатқанда жалғызбасты қарияларға қаншалықты қиын болатынын түсінді. Прага қаласының әлеуметтік жәрдем беру орталығы бұл бастаманы қолдап, волонтерлерге зейнеткерлердің мекен жайларын берді. Кездесу адамға сыйлық табыстайтын Құпия Санта деген шара кеңінен тарап кетті. Яғни танымайтын ата әжелерді құттықтап, оларға мереке сыйлаймыз. Бұған көп ақшаның да қажет жоқ. Ең бастысы, қарияларға көңіл бөлу. Шара 90-ның 15-інде басталды. Алғашында құрамында 7 волонтер болып, олар бірнеше күнде 80-нен аса зейнеткерді құттықтады. Кейін бұл ізгі іс туралы хабар көпшілікке тез тарап, шараға қатысуға ниет білдірген белсенділер көбейді. Біздің қозғалыстың ауқымы күннен күнге кеңейіп жатыр. Бұл ретте арамызға қосылғандарға қариялармен сөйлесу мәдениетін сүндіріп, қандай сыйлық беруге болатынын айтамыз. Әрине зейнеткерлер танымайтын адамға ашыла бермейді. Бір әжей еріктілерге 2 сағат бойы есік ашпаған. Ол жастардың құттықтау үшін келіп, бұған ақша төлеудің керегі жоқ екеніне сенбеген екен. Қайырымдылық топтың негізін IT саласының болашақ мамандары құрды. Жақында оларға студент психологтар қосылып, қарттармен сырласатын болды. Сондай-ақ олар пәтерін жинастырып, шыршаны орнатып береді. Алыстағы туыстарымен үнемі хабарласып тұратындай бейнебайланыс орнатып беруді жиі сұрайды екен. Мерам алдында қарттарға арналған арнайы телефон желісі іске қосылды. Ол бойынша зейнеткерлер мерекелік дастарханға тапсырыс бере алады. Сондай-ақ жанашыр адамдармен сөйлесіп, шын жүректен айтылған құттықтауларын естуге мүмкіндік алады. Шынар Асанғыз, Александр Грес, Павел Невит, Хабар 24, Чехиядан. Кино сүйер қауым үшін жағымды жаңалық. Бүгін елордада 9 ай мәжбүрлі үзілістен кейін кинотеатрлар жұмысын қайта жандандырды. Ендігі жұмыс істеудің талабы қандай болмақ? Билет қымбаттады ма? Әріптесім Дәуренбек Бағдәулетұлы айтып берсін. 9 ай бойы есігі құлыптаулы болған кинотеатрлардың жұмысы бүгін қайта жанданды. Көшеде алып баннерлер, ал іште санитайзерлер тұр. Сондай-ақ әр адамның дене қызуы жіті тексеріледі. Маскасы жоқтарды зал түгілі маңында жолатпайды. Сними терминатора в маске. Залда 2 метрлік ара қашықтықты айтпағанда адам саны жалпы сыйымдылықтың 30%-нен аспауы тиіс. Жасыратын жоқ, көрермендер көп емес. Мына залға 4 адам келген. Оларды 9 ай тұралағандар құшақ жайып қарсы алуға әзір.
Очень соскучились. Өте қатты сағындым. Мен өз адамдармен сөйлескенді, танысқанды ұнатамын. Осы жерде тұрақты клиенттерім бар еді. Олар да мені білетін. Сәл мұңайсам, саған не болды? Көңіл күйің жоқ қой деп, халімді біліп тұратын. Аталған салада барлығының 9 ай бойы көңіл қошы болмаған рас. Десе де дәл осы кинотеатрдан тек бір адам жұмыстан өз еркімен кетіпті. Қалғандары қазалтында жұмысқа шыққан. Барлығы өз мүмкіндігінше ақша табу жолын іздеді. Мысалы, мен біраз уақыт такси қызметін атқардым. Бірақ барлығы хабарласып, кинотеатрлар ашылғанын күтеміз деп, қолдау білдіріп тұрды. Залды тек 30%-ке толтырып, бұрынғыдай көл көсір пайда бермейді. Бірақ мүлдем істемей қалғанын көрі әлдеқайда жақсы. Осы себепті билет құны да 20-30%-ке қымбаттауы мүмкін дейді мамандар. Дәуренбек Бақдәулетұлы, Асхат Ниязов, Ержан Қанапияұлы, Хабар 24. Пандемия шағын және орта бизнеске айтарлықтай соққы болды. Көптеген кинотеатр, ойынсау орталықтар мен театрлар жұмысын тоқтатты. Уақытша қиындықтар цирк саласында айналып өтпеді. Ендіше көпшілікке көтеріңкі көңіл күй сыйлауды мақсат еткен артистер қауымы қысыл таяң уақытта қалай жұмыс істеп жатыр? Назерке Тоқжан анықтап көрді. Елорда циркінің артистері таңала кеуімнен қызу жұмысқа кіріседі. Солардың бірі Халил Камашев. Ол цирк өнерін меңгеруді бала кезден армандаған. Міне 40 жыл бойы әлемнің түкпір-түкпірінде көрерменнің ыстығы ықыласына бөленіп жүр. Алайда бұрынғыдай шат күлкіге толы күндер азайған. Оған пандемия кесірін тигізді. Биыл Елорда циркінің құрылғанына 15 жыл, бірақ мерейлі дата елеусіз қалды. Бұрын көптің қошеметінен құлақ тұнатын орында қазір сілтідей тыныштық. Ұжымның 40% ғана жұмыс істеп жатыр. Эти люди тоже как бы по графику работают. Бұл адамдар кестеге сай жұмыс істеп жатыр. Мәселен, мына қыз жігіттер 2 сағат дайындалады да кетеді. Орнына басқалары келеді. Санитария талаптарын сақтауға барынша тырысып жатырмыз. Көрерменнің қолдауынан шабыт алатын артистер қауымы осылайша дағдарып қалды. Дегенмен қол қусырып отыруға болмайтынын жақсы білет. Сондықтан жаңа жағдайға бейімделіп, онлайн қойылымдар ұйымдастырады. Олар 2022 жылы Монте-Карлода өтетін халықаралық цирк фестиваліне қатысуды қалайды. Қазір сол үміт жетелеп келеді. Назерке Тоқжан, Ержан Қанапияұлы, Хабар 24. Оралда жаңа жылдық сауық кештер мен ертеңгіліктер өткізуге тыйым салынғаны мәлім. Дегенмен аймақта аз қамтылған отбасылар мен мүмкіндігі шектеулі балаларды үйлеріне барып құттықтау қолға алынды. Тәтті сыйлықтар мен ойыншықтарды оларға ертегілер мен мультфильм кейіпкерлері жеткізіп беріп жатқанына тілшіміз куә болып қайтты. Жеті жасар Айбар қалаға Ақжайық ауданынан жақында көшіп келіпті. Қазір әжесінің тәрбиесінде сал ауруына шалдыққан балаға ерекше күтім керек. Оңалту курстары мен дәрігерлердің үздіксіз бақылауы бізге аса қажет. Ал мынадай жаңа жылдық құттықтауды күтпеп едік, өте ризамыз дейді әжесі. Айбар деген қазір 6 жарымда, осы 2021-дің февральдың 23-інде дүниеге 7 жасқа толады. Дүния келгенде бала деген егіздің сыңары 8 ай аппаратта жатты. Қазір деген ДЦП деген диагноз қойып отыр. Мына киініп келген кейіпкерлерімізге мың дабыр алғыс. Ешқандай жамандық болмасын, тек тыныштық болсын. Ертегі кейіпкерлері осындай 300-ге тарта отбасыны аралап шығуды жоспарлап отыр. Басты мақсат балаларға жаңа жылдық көңіл күй сыйлау дейді олар. Ерекше балаларға арнап осындай тосын сыйлар жасап жатырмыз. Үйлерді аралап оларға жақсы көтеріңкі көңіл күй сыйлап сыйлықтарын табыстап жатырмыз. Өкінішке орай пандемияға байланысты оларға арнап үлкен шаралар өткізіп ертеңгіліктер өткізе алмай отырмыз. Қаланың бас алаңында жаңа жылдық шырша орнатылды. Барлық мерекелік іс-шаралар әлеуметтік желілер көмегімен онлайн форматта өтпек. Айта кету керек, өңірдегі мемлекеттік қызметшілер биыл корпоративтік жиындардан бас тартып, қайырымдылық мақсатта 14 миллион теңге қаржы жинады. Бұл қаражатта аймақтағы мыңнан аса жағдайы төмен және көп балалы отбасыларға көмек ретінде жұмсалған. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Орал, Хабар 24. Әзірге айтарымыз осы, назарларыңызға рахмет.